Сәлем достар, сендермен бірге Мандарин ТВ. Бұл мен өзім пластилиннен жануарлар жасағам, соларды как көрсетемін. Мынау міне біріншісі. Гепард. Әлемдегі ең жылдам жануар. Сағатына 130-125 км жүгіре алады. Ал екіншісі аң патшасы арыстан. Арыстанның түрі қорқынышты, өте қорқынышты. Бұл сағатына 80 км жүгіре алады. Батыл әрі қайсар. Ал үшіншісі ол жолбарысты қайраттым жолбарыс. Бұл енді өте күшті жануар. Бұл арыстан әлсіз ойламаңдар. Бұл күшті. Бұл тіпті бір видеодан қарасаңдар ютубтан. Бұл деген арыстанды ұтып кеткен. Ұқтыңыздар ма? Ал төртіншісі бұл койот. Койот американдық қасқыр. Ол сағатына 65 км сағатына жүгіре алады. Ал одан кейін біздің тауқожайынымыз қарбарыс. Оның күші өте көп, батыл әрі қайсар. Ал сосын келсек, ол леопард. Леопард бұл өте күшті. Ол гепардқа ұқсайды. Бұл жылдам жүреді. Келесі ол бұлан. Бұлан қорқақ деп қоймамын. Ол орманға қарусыз барсаңдар, ол өрсендерге шабуды ұмытты. Соқпақта. Ал одан кейінгісі қараға бұлан. Ол деген өте күшті және қорқынышты болады. Ал сосын барлық мультфильмдердегі әңгімеде күлкілі қу, ол қу түлкі. Міне. Білесіңдер, джунглида ол, джунгли кітабында ол қорқақ. Айлалы кеде ғана болады. Бірақ соңғысында айлалы болмай қалды. Ал келесі ол біздің қазақтың жануары жылқы. Ақ жылқы. Кезінде оны ата-бабаларымыз келдіп бағалаған. Өйткені бұрында жоңғарға дес бермейтін болған. Ал келесі ол қошқар. Қошқар мүйізді жануар. Ол өте күшті. Оны мүйізді деген тіпті кейде әлсіз болып келеді. Ал одан кейінгісі бізде мұна бұқа. Бұл күлкілі әрине. Оны білемін. Оның күші одан да күшті болып келеді. Ал одан кейінгісі арық қасқыр. Көбінесе ол деген үйірдің баласы болып келеді. Ал міне. Сосын біздің күлкілі. Міне, ит. Бұл сүйкім дейді деп аталады. Дейді. Я умею сүйкіді еттім. Ал одан кейінгісі мынау кесіртке. Тазу кесіртке. Өте ботқа, я. Ал одан кейінгісі бізде мынау сілеусін. Сілеудің өте қорқынышты, я? Ал одан кейінгісі крокодил. Крокодил өте қорқынышты. Ал қота. Шыққаға қайда. Ал одан кейінгісі көк қасқыр. Көк қасқыр. Ол қатты ұзып келеді көбінесе.
Одан кейінгісі бізде піл сүйкімді болған мен ол өте өтті. Ол сағатына 40 километр жүгіре алады. Одан кейінгісі мойны ұзын. Мына жануарымыз. Оның аты керік. Оның тілі, аяғы, құйрығы, мойны ұзын. 4 мүшесі ұзын. Ал бізде ең соңғысы ол акула. Акула суда ғана қылыпты. Бірақ. Жарайды достар, сау болыңыздар. Егер де видео ұнаса, бізге лайк басып кетіңіздер.